Сәлем, достар! Бүгін біз Мұхаммед Али баламыз екеуміз үлкен ферма салайын деп жатырмық. Қанша қанша екен? Қанша не? Мың қойға Иә, арналған 1000 ферма. қой тек қана. Аха, бізге қандай ресурстар керек, Мұхаммед Али? Ал Қай жерден бастаймыз? Менде пока что ресурс Бұл жоқ. творческий режим, иә? Иә. Бұл жерде ресурстың бәрі Так, дайын, иә? мына дерево. Аха. Мен не істейін? Сразу айт, маған задача беріп қойсай. Е, мынау не мынау? Ой, Скелеті. скелет не істейін? Амандасып отыр, қарны ашып отыр ма деймін. Тамақ берейін ба? Жоқ, тамақ бермедім. Аха. Мен қандай блоктарды алайын? Сіз вода нам расставляли на дырки. Вода? Маған одан оңай задача берсе, мен ондай вода да, дегенде білмеймін мен. Ладно, оңай. Тогда ты Так. будешь расставлять қой. Қой. Қойды алу үшін мен қайда кірем? Қой. Иә? Мына яйца, яйца крипер. Сол жақта қой таба аласыз. Міне. Міне, Е, қазір қайда? беремін. Көрсет. Кәне сіз. Мен Міне, мен. қойды беремін. Мә. Аха. Қой, қой яйца. Кән. Аха. Так. Қайда? Ені басам, иә? И анау криперный яйца. Мынаған ба? Мынау. Мынау. Иә. Сосын қойды. Міне қой. Мынау ма? Жоқ, ана. Мынау? Міне. Жоқ, міне. Иә. Э, это лошадка же. О, лошадка. Давай, біз қазақпыз ғой, жылқы істейміз. Короче, 1000 жылқыға арналған ферма. Иә. Так. Бұл, о, бір жылқы бар. Давай енді үлкен ферма салайық та, бастайық та, Давай. давай. Ой, мынау паук не дейді маған? Өрмекші. Ойбой. Бізге тиіспейді ма бұлар? Все. Аха. Тиіспейді бізге. Все, неден бастаймыз? Мына жылқының қарны ашып қалыпты ғой, енді тамақ беру керек қой. Тамақ. Ол жейді. Алма. Енді біз ферма салайық та, давай, ферма Давай. салайық та. Пока мен бұл жылқыны қазір мен бұл жылқыны өзім Қазір ұстап забор береміз, забор. келемін. Қуып жібердім ол жылқыны. Так, заборды неден бастаймыз? Забордан Мхм. и мынадан. Незериттен саламыз ба заборды? Нет. Неден Жоқ. саламыз? Дереводан, дереводан. Дереводан. Все, бердік. Кәні. Е, сіз саламыз қос. Сізде инвентарь пустой болу керек. Инвентарь пустой болу керек. Ана, ананы тастап анаға. Тастадым. О, молодец, маған бердің. Так, Аха. енді начинаем. Енді кәні, менде дерево жоқ қой. Мынау ма дерево? Жоқ, мына, мынау забор, забор. Забор алты. Аха, осыны аламын, иә? Жоқ, мына забор А, 8. 8-дегі забор. Все, менде забор бар, міне. Енді үлкен забор, үлкен квадрат жасан мынау жақта. Енді сен де жасасай маған үлкен квадрат. Мына шеттен бастайын ба? Иә. Давай. И менде, иә? Оны қайтып қоямын бұны? Оң жағын басам ба? А, Правый, правый. аха, правый кнопканы басамын, иә, мышкада. Все, кетті. Забор кетіп жатыр. Сен не істейсің сонда? Сен басқа жақтан забор істеп келесің ба? Так. Ей, мен мына жақта. Аха. Мен быстро жасағам негізінде. Быстро жасай аласың ба? Иә. О, мен сені қарап отырамын онда быстро жасағаныңды. Э, видео так, тогда подписка жасамайды. А, мен де жасаймын ба? Бірақ ол олар сені ғана көріп тұр ғой, мен не істеп жатқанымды көріп жатқан жоқ қой. Так, заборды екі этажный қылып істеп жатырмын мына жерде. Дұрыс па? Иә. Мен заборын тексер да. Кәне. Е, бұл кішкентай ғой, бұл жерге 1000 жылқы сыймайды ғой. Э, кішкентай емес, үлкен. Бұған 1000 жылқы сыймайды ғой. Біз бұдан да үлкен қылып жасайық та. Крышасын жаумаймыз ба, не, үстін? Үстін жаумаймыз. Неге? Шығып кетеді ғой секіріп. Шыға алмайды. Шыға алмай ма? Иә. И вообще мына жақта точкалар, сол үшін шыға алмайды олар. Аха. Енді осыны лошадкалармен толтыруымыз керек, ә? Иә. Сіз Так. толтырыңыз. О, міне, мынау не өзі? Мынау қой, Сен камераң қаратсай. қой, Қой ма? Иә, Қой қой. емес, бұл жылға. Жылға. Міне, тағы біреуін қойып қойдым ішіне. О, Ана скелет біздің жылқыларды жеп қоймай ма? э, А? құрыш бар. Жеп қоймай ма біздің скелет? Жоқ. Все, енді ішіне толтыра берейін ба? О, мына скелет жанып жатыр. Не үшін жанып жатыр бұл? Енді солнце ғой. А, күндіз болғанда скелеттер жанып кете ме? Иә. Мына жерге түсіп кетпесін. Мына жерде туннель ма, не істеп қойғансың? Туннель. Мен емес. Бұны жауып қою керек. Все, О. жауып қойдық. Все, мен жылқыларды көбейтіп жатырмын. И мен де. Жылқы. Неше жылқы болды бізде? А, Е! Мен жылқыға садиться дедім. Шық. а. Шық, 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 көрейікші, нешеу болған. Нешеу болды мына жерде? Білмеймін. А? Білмеймін. Көп болды ма? Сен төбеден қарап тұр, мен толтырамын енді. Сен төбеден қарап тұр, мен толтырамын. Санашы, нешеу болды? 100 болды ма? 100 как-то иә. Сияды ма екен, көрейікші. Сияды. Сия ма? Иә. Е, бұл жерге 1000 жылқы сыймайды ғой, үлкейту керек мынаны. Давай үлкейтейік. А, жылқыны убить деу керек қой. Жо, ашамыз да, бір шетін давай, бірінші мына жерге үлкейтеміз да, кейін ортасын бос ұстаймыз үлкен қылып. Давай, дальше салайық. Тоқта. Тоқта, тоқта. Идея бар ма сенде? Иә, идея бар. Бір күшті. Не істейміз? Міне. Мынаны дальше продолжать дейміз, кейін мынаны ашамыз, когда мынау жерін жабамыз. Аха, давай көрейік, істеп көрейік. Көмектесейін саған, иә? Мен мына жаққа забор істей берейін ба? Иә. Үлкен кеу керек. Міне, мен істеп бастадым заборды, үлкейтіп жатырмын. Е, сен қалай тез салып жатсың? Білмеймін. Мен жай енді екі забор істеп болдым ғой. Аха. Мынадан жылқылар секіріп шығып кететін сияқты ғой, шықпай ма әлде? Шыға алмайды. Шыға алмай ма? Иә. Олар не жейді? Мен жылқыларға шөп берейін ба, су берейін ба? Жоқ, алма, мә. Міне. Алма? Иә, алма дейді. Мә. Аха, кәне алма. Опа. Міне. Алманы алып алдым. Енді алма берейін ба оларға? Иә, прав, еще правый. Жарайды, жарайды. Заборды бітірейік, давай, мен жылқыға Давай. толтырғым келіп жатыр. Мына жердің бәрін жылқыға толтырсақ, күшті болады, иә? Иә. Так. Когда почти закончили я, когда я почти закончу быстро, то тогда я дальше медленно буду. Аха. Все, все, все. Все, болды, иә? Жылқыға толтыра берейін ба? Иә. Ана ішін бұзамыз, жүр. Иә, сен жаңа бұзамыз дедің ғой ішін. Иә. А мына Бұзамыз. жерге ше, түсіп кетпей ма жылқылар? Жаумайсың ба мына жерді? Жауам. Мына жерге. Үлкен яма, иә? Иә, үлкен, бұл жерге түсіп кетеді ғой. Немен жауып жатсың бұны? Деревомен. Аха. Енді? Енді выпускать дей берін. Аха, выпускать дей берейін ба? Все. Главное, чтобы они быстро не дробались. Все, выпускать еттім. Жартысын шығардым да, жартысы шықпады. Все, енді мен қайтадан толтыра берейін жылқыға. Иә. Сен аспаннан қарап тұр, қанша мың жылқы болғанша, хорошо? Мгм. Вау. Да, 1000 жылқы почти, иә? Аха. Так, еще маленькийларды қоя бер. Аха, кішкентай құлындарында ма? Иә. Так, құлындары неше? Құлындары көбейіп кетті ғой, оны қалай қояды? Рандомно ма? Не біле бұл? Рандомно. Он правый кнопка, оған қой, лошадкаға бассаң, то тогда малыш появится. А, бәсе. Все, қанша болды енді? 1000 жылқы шыға ма? Жақындатып көрсетші, кәні. Так, Міне. ё-моё. 1000. 1000 ба? Иә. Все, мен ферма істеуді үйреніп алдым. Енді келесі видеода біз не істейміз, иә? Келесі видеода давай не істейік? Не? Ладно, подписчиктер айтады, иә, не істеу керек екенін, иә? Иә. Иә, мен уже ферма істеуді үйреніп алдым. И сосын жылқыларды шығаруды үйреніп алдым. Все, рахмет.